Жаңаөзенде жұмыссыз жастар үшін жаңа жоба жүзеге аса бастады. Жеке ісін бастағысы келетін кез келген тұрғынға жеті бағыт бойынша нақты көмек беріледі. Бизнес жоспар әзірлеп, оған қаржы табуды үйретеді. Кедергіге тап болған кәсіпкерлерге қолдау көрсетіледі. Қазір тұрғындарға жобаның мақсаты түсіндіріліп жатыр. Мамандар екі аптаның ішінде 500-ден астам адамға кеңес берді. Олардың бір тобы қаладағы кәсіпкерлер орталығында, енді бір тобы сауда нысандарын аралап жүр. Қалада 160 мың адам тұрады. Маңындағы ауылдарда 35 мыңдай тұрғын бар. Олардың барлығы да бұл науқанға қатыса алады. Жоба жыл соңына дейін жалғасады. Мына жерге келмей жатып, мысалы, мен бірінші сыныптың оқушысындай болдым да, ештеңе білмеймін. Маркетинг дегеніміз не, бухгалтерия, налог, ИП ашу туралы қандай жолдары бар, барлығын үйретіп жатыр енді. Бұйырса, өз кәсібімді бастаймын деген ниетім бар енді. Біздің көмек тек қана консультациямен ғана шектелмейді. Шын мәнінде біз егер де кәсіпкерде бір рұқсат құжаттары немесе мысалы үшін екінші деңгейлік банкта бір өтінімдері өтпесе, мысалы қаржыландыруға бір өтінімдері болса, оның барлығын біз сүйемелдеп, нақты нәтижеге дейін біз жеткізуге дайынбыз.